Сәлеметсіздер ме? Біз, міне, Бердаққа тамақ өткізіп, әрі өзін көріп шықтым. Аллаға шүкір, қазір жақсымын дейді. Аллаға сеніп, дұғасын жасап, намазын оқып отыр, Алладан сұрап. Кешегі көптеген қолдауларыңызға мың рахмет. Қолдауларыңызды алдық. Мынау С 18-ге апаратын жол. С 18-дің алдында интернет ұстамағандықтан, осы жақтан түсіріп тұрмын. Маған көптеген кісілер: «Енді жүрген тұрғаныңды, барғаныңды салып жүрсейші, біз көріп отырайық», – дейді. Енді ондай мүмкіндік бола бермейді, тем более таңда ерте келеміз, еще стресспен жүргеннен кейін мен уже ұмытып қаламын не істеп, не қойып жүргенімді. Сол үшін мүмкіндігінше, міне, мына жермен кіріп, барлық адам, қаптаған адам өте көп. Құдай сақтасын, ешкім бұл жақтарға келмесін. Енді Алла қаласа, шығады деп отырмыз.